нұрлан имам адам қайтыс болардан алдын бәрін сезіп бой жазатынын айтты имам ол адамның бейсаналы түрде айналасымен қоштасатынын бәрін сезіп түсініп белгілі бір әрекеттерге баратынын жеткізді адам қайтыс болардың алдында өзінің өлетінін біледі бірнеше күн бұрын немесе бірнеше сағат бұрын көзінің алдына көрінеді бұрынғы ата бабаларымыз тақвалығы сондай дәрежеге жеткен олар тіпті қоштасқан кейін біздің заманымыздағы адамдарға көрсетіледі ол адам өлетінін біліп бәрімен сөйлесіп өлем деп айтайын десе айта алмайды бірақ басқа сөзің бәрін айтып телефонмен хабарласып қоштасады мұны қазақта бой жазу дейді дейді имам имамның сөзінше адам қайтыс болатын күні оның қасына бірнеше періште келеді екен бірінші періштеге алла бұйрық беріп жеп жетін тамағын қараңдар тамағын бітті ме мен жазған тамақты жеп бітпейінше жанына тимеңдер десе періште бәрін түгел аралап көріп я алла сен пешенесіне жазған нәсібінің бәрін жеп бітті дейді екен екінші періштеге баратын көретін адамдарының бәрін көріп бітсін ол бітпесе жанына тимеңдер десе періште аралап көріп көріп бітірді дейді екен үшіншісіне ауасы қалып қойған жоқ па ауасы бітсін дейді екен сонда періште сен жазған ауаны бітірді дейді екен дейді нұрлан имам төртінші періште ғана адамның жанын алады үшеуі бір жерге жиналмаса ұшақ құлап тірі қалып жатқандарды көріп жатасыздар неге себебі көретін жарығы бар жеп ішетін нәсібі бар атқаратын жұмысы бар құдай әлі тағдырын бітірмеген Тағдыр бітсе сандықтың ішіне тығып қойсаң да израильге апарып емдеймін десең де германияға апарсаң да өлетін жерінде өледі дейді имам